Хамрақұл Диананы жылатып тастап кетті. Диана әлеуметтік желі арқылы Хамрақұлмен бәрі бітсе бітсін деген жүрек жарды жазба жариялап тоқтаусыз жылады. Тіпті Диананың еңіреп жылауынан көздері қызарып кетті. Хамрақұл осы жолы нақты шешім қабылдаған сияқты. Ешқандай пранк емес, бәріне нүктесін қойды. Хамрақұл желі арқылы ақталумен әлек. Ол Диана туралы әлеуметтік желіде жазды. Что делать, не знаю, басы ауырып кетті. Уже неге сонша қиын боп кетті барлығы. Кілең араға от салғыштар соған сеніп барлығын быт-шытын шығарып зачем. Шынымды айтсам, отношения деп отуқ капец энергия масып тасып тұратын. Сөніп барам, ұрыс керістен реалны шаршап кеттім. Көрермен қолдаушылардан да ұят боп кетті. Қанша ұрыссам да білдірмеймін десең болмайды. Сурет видеоларда алып тастауға асықпаймын ғой, татуласамыз ғой. Қаншама адам үміт артып отыр ғой деп істемеген нәрсеңді істедің дей берген соң, лучше істеп сөз естідік деп айтқым келеді ше. Адам сәл-пәл ойлану керек ғой. Тек жылана бермей. Бұл жерде менің қателігім мына бұл дейтін қылмыс емесқа боп қалды. Солай ефсе үйленіп алсаң тынышталады дейсіздер. Қайдағы үйленбей тұрып 3-4 бала шағамыз бар сияқты қырыламыз. Қазір дым демем ойланып дұрыс жолды таңдаймыз деген үміттемін. Сен үйленбейсің дейсіздер, бірақ та көрдіңіздер ғой, даже орын төсектердің барлығын анашым Диана екеуміздің суретімізбен жасап қойған. Менде ойнап жүрген жоқпын, клеткада отыратын. Попугай емеспін ғой, ер азығы жолда дейді, қайдасын, не істеп, не үшін, кіммен қашан дейтін сұрақтардан бас ауырып кетті, білмейм, дальше как будет. Диана да Хамоға арнап пост жазды. Кім жаман, мен жаман. Мен сөзге сенем, бостан бос қызғанам. Мен бірақ еш нәрсені шығармаймын, ешкімді кінәламаймын. Бірақ мен фактсыз бостан бос қызғанбаймын, ол нәрсенің бәрін ол кісі өте жақсы біледі, өзіне де жіберген ештеңе демеймін. Естеріңізге сала кетейік, бұл Хамо мен Диана арасындағы бірінші жағдай емес. Олардың осынау толассыз тартыстары Қосылайық эфирінде де көрсетілді. Не десек те, үйленбей тұрып дұрыс шешім қабылдаса жақсы болар еді.